Саламатсыздар ма? Бұл марафон көптеген оқушыларға жақсы септігін тигізді деп ойлаймын. Менің де ұлым бар осы топтың ішінде. Өте керемет, білмейтін есептерінің шығару жолдарын видео арқылы түсінді балам. Оған да шүкір. Мынау ағайына айтатын алғысымыз шексіз. Ораза айында көптеген сауаптар іс жасап жатсыз. Алла сіздің жолыңызды ашсын. Зейінді шәкірттеріңіз көп болсын. Енді тағы да осындай марафондар болса қуана-қуана қатысамыз. Рахмет сізге көп-көп. Құрметті Сәлима, сізге алғысымыз шексіз. Сізге көптеген шығармашылық табыстар тілейміз. Өзі ашық көкірегі сіз сияқты азаматтарымыз елімізде молынан бола берсін. Мынау аз ғана уақытта екі марафон ұйымдастырдыңыз. Сол екі марафонда да менің қызым қатысып, бұрын бесінші сыныпта оқыды, бұрын өтпеген, енді өтетін есептерін шығарып, өте көп қызығушылық танытты. Осындай марафондар жалғасса екен деп тілейміз. Құдай қаласа, тағы ұйымдастырсаңыз, жақта да қатысамыз. Осы марафонға сілтемесін беріңізші деп жатқан балалар өте көп. Өте тиімді болды деп ойлаймын. Өзім де қызығушылық таныттым, есептерді мен де қосып отырып шығаруға тырыстым, қаншалықты ұмытып кетсем де. Сонымен қатар айтайын дегенім, біз жақта сеть нашар болса да, интернет желісі, яғни нашар болса да, сіздің сабақтарыңызды көруге тырысып, қызым сол сабақтарын уақытылы, жаңа есептерін уақытысымен шығарып, сізге жіберіп отырды. Ол деген өте керемет. Жылдары мұндай қызығушылық қызымнан мен көрген жоқ едім. Рахмет сізге, шексіз ризамын. Ұйымдастырсаңыз, біз әрдайым сізді қолдауға қолдаймыз, яғни қолдауға да тырысамыз әрі қолдаймыз, қолдап отырамыз. Мына ниет бағдарламасынан көрдік сізді. Ол жерде берген сұхбатыңызға да біз пікір жазып отырмыз. Әрдайым сіздің неңізге, YouTube арнасына сізге жазылдық, үнемі көріп отырамыз. Рахмет сізге. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Рахмет, марафоныңыз күшті өтті. Міне, басқа пәндерден де бар ма осындай таныс, тура осылай сіздің форматыңызда түсіндіріп, осылай онлайн берсе сабақты? То есть мына карантинмен қазір бізде шыға алмаймыз ғой ешқайда. Өстіп заданияларды беріп отырып, артынан тексергеніне тоже жаңағыдей голдпен төлесем ақшасын. Сәлеметсіз бе, ағай, қалыңыз қалай? Сізге алғысымыз шексіз, көп рахмет. Баламның кемшіліктерін көрдім, сіздің түсіндіргендеріңіз өте түсінікті, өте жақсы екен. Көп рахмет, оразаңыз қабыл болсын, еңбегіңіздің жемісін жеңіз. Шәкірттеріңіз көп болсын. Сіздің де балаңыз НИШ-ға не шетелдің қайсысына болса да оза жауап түсіп кетсін. Бар жақсылықты тілейміз. Тағы да марафон болса, айтыңыз, баламызды қуана қуана қатыстырамыз. Мен де баламды шетелге тапсыртқызайын дегем, Еркін Ералы ғой менің балам. Мүмкіндік болса, маусымның 18-інде дейді ғой, соған дейін түсінбеген есебімізді жіберсек, түсіндіріп бере аласыз ба? Бір айлық, 2 айлық курстарыңыз болса, айтсаңыз, мен баламды қатыстыра беремін.